Қаймағы бұзылмай ұлт пен ұлысты үйістірген қазақ халқы бүгінде көпшілікке үлгі. Ұлтаралық келісім мен бейбітшілікті сақтау жолында әр өңір өзіндік үлесін қосуда. Бұл ретте жүзден астам өзге ұлт өкілдері өмір сүретін оңтүстік Қазақстан облысының Шоқтығы биік деп атап өтті өзбек этномәдени бірлестігінің төрағасы Икрам Хашимжанов. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметі брифингінде сөз алған ассамблея мүшесі оңтүстік Қазақстанда 20 этномәдени орталық бар екенін айтты. Облыста 1022 мектеп болса, оның 56-сы өзбек, 3 мектеп тәжік тілінде, 9-сы орыс тілдерінде білім береді екен. Діні мен ділі бөлек болғанымен жүрегіміз бір деген ассамблея мүшелері. Тіпті 2020 жылға дейін даму тұжырымдамасында әзірлеп қойғандықтарын жеткізді. Оңтүстік Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы 2020 жылға дейін даму тұжырымдамасына әзірлеп бекітіп отыр. Әрине, бұл жерде бірінші мақсат оңтүстік Қазақстан өңіріндегі 108-ден астам ұлт және ұлыстардың өкілдерін ауыз біршілігі, ынтымағы, берекесі, сонымен бірге қоғамдық келісіміні, ұлтаралық татулық, конфессияаралық бірлік бірінші мақсатта тұрады. Сол тұжырымдама сонымен бірге мемлекеттік тілді дамыту аясы. Сонымен бірге біздің жас өскелең ұрпақтың мойнында жаңа қазақстандық патриотизмді сіңдіру. Этносаралық диалогты нығайту жолында Қостанай облысы Қазақстан халық ассамблеясы аянбай еңбек етуде. Қостанай облысында 18 облысы, 60 аудандық және қалалық этномәдени бірлестік жұмысы жасайтын достық үйлерінде өткізілетін шараларда халық бірлігін одан әрі нығайтып, азаматтардың саяси құқықтық мәдениетін қалыптастыру көзделген. Қостанай облысындағы өзге ұлт өкілдері арасында мемлекеттік тілді насихаттау әрі дамыту мақсатында тұрақты түрде байқаулар өткізіліп тұратындығы да айтылды. Зерна мира, добра, единства. Ұлт пен ұлыс ұйыған қазақ елі қашанда береке бірлігімен ерекшеленеді. Облысымызда өтетін түрлі мерекелік шаралар қазақ халқының ауыз біршілігін айғақтайды. Қазақстан халқын біріктіруші фактор болып табылатын қазақ тілі ұлтымыз бен этносымызға қарамастан біздің ана тіліміз болып табылады. Өз басым Ыбырай Алтынсарин дүниеге келген жерде туып өскенімді мақтан тұтамын.